Барыңды, нарыңды сал. Әулетіміздің намысы сенде. Ал кеттік. Маэстро. Ақша-ақша жолдармен. Сен тоқа бір балатода тұрған сияқты тұра береді екенсің. Рахмет. Жоқ нәрсе ғой, бойыңда жоқ қасиет қой дейді. Бір құдашаны жеңетін біз жақтан біреу шығып қалды ма өзі? Кім? Думан дейді, төп шіркін ай. Думан шығады. Думанға бір қошемет. Ал, дәке, Думан қояйын есін. Ал, Думан. Барымыз, нарымыз салайық енді. Көрейік, кеттік, маэстро. Анам, ей, азамат! Үш шіркін ай! Рахмет. Сен өз кайфың өзіңді қажет тұрсың ғой? Құдашаға қарасаң кішкене. Кесіп пе? Қайдан бастаймыз? Кеттік, маэстро! Өйте! Анам қара! Рахмет, рахмет, рахмет. Құдашамыз шаршатпайық, рахмет сізге, көп рахмет. Бәрекелді, Думан азамат. Ал кім бар ардақты ағайындар? Жаңа құдаларымыздан. Тоқа шыға ма? Қазір Тоқаны біраз кейін шығарамыз. Жаңа құдаларымыздан бар ма тағы да? Бір құдашамыз шықса. Немесе құда баламыз. Кім бар? Дулат құдамыз қинап тұрып шығарып жатыр, шіркін ай. Ал құдашамызға бір шапалақ, айғай шу ардақты ағайындар. Очки шешіп тастады, тамаша. Есіміңіз? Жаңыл, е? Жаңыл ханым. Сіз қарама-қарсы тұрыңыз. Жақсы ма? Кеттік. Маэстро. Жаңылға поддержка, қошемет, айғай шу қайда? Дулатқа қайда поддержка? Өйте! Ей, азамат! Шап! Үш шіркін ай! Анам қара! Көрген есігі ысылым жаным, не керек саған осының бәрі? Өзіңше болып қинайсың мені, сенікі жайма түсін алмадым. Қызық екенсің, қызық екенсің, мен қызығып жүрсем бозық екенсің. Қызық болсаң да, қызық болсаң. Не ғой, ближний дистанцияда билеуге болмайды негізі. Рахмет. Ал кім жеңіске жеткенін анықтайық. Думан қалай биледі? Рахмет. Жаңыл қалай биледі? Бәрекелді. Бәкес, әзірге отыра тұрыңыз. Әзірге жайғаса тұрыңыз. Тағы жігіттерден бар ма тағы? Азаматтардан кім бар? Өміржан. Келіңізші, Өміржан шақырайық. Кім Өміржан? Өміржан, Өміржан десе басқа біреуді көрсетіп жүрміз. Ұмытып қалған ғой деймін атын. Ал, Өмірге, сіз мына жаққа қарай тұрыңыз. Мынау жалпы бар ғой, ардақты ағайындар, қазақтың осындай жігіттеріне риза болың. Қабанбайдай, Қажымұқандай, осындай жігіттерге қарайсың да, не аш екенін, не тоқ екенін білмейсің ғой бұндай жігіттің. Тамаша. Ал, Өмекең, құдашамызбен билейді. Кеттік, маэстро. Жібер. Шап! Өйде!